Құрметті жас достар, құрметті ұйымдастыру комитетінің төрайымы Ленка Егізова ханым. Міне, әлемдегі ең беделді білім додасы бүгін Астана төрінде өз мәресіне жетумен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Ең алдымен оқушылар арасындағы ең беделді олимпиадалардың бірі болып отырған бүгінгі іс-шараны ұйымдастырып және осындай жоғары деңгейде өтуіне атсалысқан ұйымдастыру комитетінің төрайымы Ленка Егізова ханымға шынайы мобағат министрлігінің еліміздің атынан шынайы алғысымды білдіргім келеді. Осы күндері Қазақстан әлемнің 81 елінен келген 305 қатысушы 275 ғылыми жетекші үшін өз арасында су тәжірибе алмасу алаңына айналды. Олимпиадаға қатысу арқылы сіздер өз білімдеріңізді сынап қана қоймай, елордамыз Астананың Бурабайдың көрікті жерлерімен таныстыңыздар. Табиғатын тамашалап, ынтымақтарын жарасып жаңа дос таптыңыздар деп сенемін. Құрметті қонақтар, жас достар, олимпиаданың білімнің бәсекелестік алаңы ғана емес, ол ғылым саласында мемлекеттердің достығы мен ынтымақтастығын тереңдетуге ықпал ететін халықаралық маңызды шара. Халықаралық олимпиаданы жоғары деңгейде ұйымдастырып өткізген олимпиаданың атқарушы комитеті мен серіктестерге, Қазақстанның жас биолог ғалымдарына және волонтерлерге, ғылыми комитет мүшелеріне ерекше алғысымды білдіргім келеді. Қазақстанда өткізген әрбір күн сіздерге жарқын естелік сыйлап, алдағы уақытта ғылымның жаңа биік белестерін бағындыруға шабыт береді деп ойлаймын. Олимпиада жеңімпаздары мен жүлдегерлерін шын жүректен құттықтаймын. Болашақта сіздер орасан зор ғылыми жаңалықтар ашып, әлемнің ұлы ғалымдарының даңқты жолын жалғастырады деп сенемін. Астана сіздерді әрқашанда қарсы алуға дайын. Барлықтарыңызға табыс пен жеміс тілеймін. Құтты болсын. Береке. Сізге алғысымызды білдіреміз.